Бүгінде кәсіп бастаймын деген азаматтарға мемлекет тарапынан қолдау көп, бірақ бұл мүмкіндікті бірі білсе, бірі біле бермейді. Ал түрлі бағдарламалар арқылы ісін дөңгелетіп отырған азаматтар арамызда жүр. Олар мемлекет берген мүмкіндіктерді пайдаланып, облыстың дамуына айтарлықтай үлес қосып жүр. Әріптесім Аят Асқарбекұлы несие алып, қажырлы еңбек етіп жүрген азаматтармен кездесіп қайтқан еді. Сюжет көріңіз. Бұл шаруа қожалық Жуалы ауданындағы ең жас кәсіпкердің бірі Мөлдір Байсақаловаға тиесілі. Ол мемлекет берген мүмкіндікті пайдаланып, бүгінде кәсібінен нәсіп тауып отыр. Яғни сыбаға бағдарламасы аясында 260 бас қой мен 9 қошқарды сатып алған. Енді 6%-мен алған 10 миллион несесін 6 жылда толық төлеп бітіремін деп отыр. Өзім негізі 2008 жылы қаржыгер мамандығын тәмамдағам, бірақ ол салада өзім жұмыс істеген жоқпын. Мал шаруашылықпен айналысқанды жөн көрдім. Себебі малда табыс бар деп есептеймін. Алда кеңейсем деген ойдамын. Енді биыл өзім жаңадан бастап отырмын, 260 қой әрине аз, келесі жылы одан да көбейсек деп отырмын. Жас кәсіпкер қой етін экспортқа шығаруды қолға алмақ, ол үшін мал басының санын арттыруды көздеп отыр. Әсілінде сыбаға мемлекеттік бағдарламасының мақсаты да осы. Кәсіпкерлерге несие беріледі, оған қажетті техника мен мал азығы сатып алынады. 58 хозяйств Жамбылской области приобрели. Биылғы жылы сыбаға бағдарламасы бойынша 58 азаматтың өтінішін қабылдадық. Оларға 590 миллион теңге көлемінде несие беріліп, шаруалар жұмыстарын бастап кетті. Ал біздің мүмкіндіктеріміз кезгелген азаматтар үшін қолайлы. Тіпті қазір несие алып, ісін бастаймын деген жандардың саны артып келеді. Әр қашан халыққа қолдау көрсетіп, бағыт-бағдар беруге дайынбыз. Ал Жамбыл ауданындағы жеке кәсіпкер Ақжол Теңгебаев игілік бағдарламасы бойынша несие алған. Ауыл тұрғыны 4 миллион теңгеге 110 бас қой мен 4 қошқар сатып алған. Бұдан бөлек мемлекет берген қаржыға мал азығын әзірлеп, қытымыр қысқа дайын отыр. Кәсіп иесі ауылда тұрғаннан кейін малмен айналысу парызым дейді. Осы малдарға көбейтсек деп отырмыз. Осы көктемге аман-есен шығарсақ, төлдетсек, осыларды көбейтсек, осылардың әйтеуір кішкене несін, еңбегін, жемісін жейміз деп отырмыз ғой, Алла қаласа. Сол үшін еңбектеніп отырмыз. Оны елдің бәрі документі қиын-қиын дейді. Документі қиын, ешқандай несі жоқ. Оны тек қана жүгіре білсең, ары қарай аласың оны. Барсаң болды, аласың. Тек қана документін тура білу, оқи білу керек, ала білу керек болды. Бүгінде ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры жас кәсіпкерлерге көмектесуге дайын. Тек ауыл азаматтарын емес, мамандар қалада ісін бастаймын деген тұрғындарға несие беруге әзір. Аят Асқарбекұлы, Азат Байтемір, Ұлжан Таласқызы, 77 News.